Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен, эфирде Емен жарқын бағдарламасы. Студиямыздың бүгінгі құрметті қонағы белгілі қаламгер, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, халықаралық Қазақстан заман газетінің бас редакторы Ертай Айғалиұлы. Ертайға арнамызға қош келдіңіз. Рахмет. Енді мынау өмірдегі үлкен қадамдар, жалпы мынау арнасы кең сүрлеулер бала кездегі алғашқы қадамнан басталады. Бүгінде жасы 60-ты орталаған қазақ журналистикасының катепті қаранары атанған Ертай Айғалиұлының да алғашқы қадамынан хабардар болғысы келеді көрермендер. Бисмиллахиррахманиррахим. Жалпы 20-шы ғасыр қазақ халқы үшін өте қасіретті ғасыр болды ғой. Бірақ дегенмен де әйтеуір шүкіршілік, аяғында біз тәуелсіздігімізді алдық. Сол қасіретті ғасырда кешегі 30-шы жылдары біздің аталарымыз, әкеміз ол 7-8 жаста сонда үлкен кешегі асыр сілтеудің әсерінен сол Өзбекстанға ауып кеткен. Сол Өзбекстанда дүниеге келдік. Сол 1953 жыл дейді, сол Сталиннің өлген күні дүниеге келіппін. Содан бері мінекей 6-7 жасар сол кезімде сол Өзбекстанда болдық. Өзбекстанның жақсылығын көрдік, әйтеуір шүкір. Содан кейін енді бері қарай жылжып, әкеміз біз енді өзбек көп болып баратқаннан кейін, тіліміз өзбек кетіп баратқаннан кейін, балаларымды сақтайын, болашағымды сақтайын деген ниетпен, ықыласпен сол мына Шардараға көшіп келдік, оңтүстік Қазақстан облысы. Сол жерде 5-6 класты бітіріп, содан кейін негізі біздің ата бабамыз жұрты мына Қызылорда, Сыр елі, Сыр елінің ішінде Жалағаш ауданы, сол жақта Қызылом деген шөл бар, сол шөл жерге бір үлкен саппоз ашылып жатқан сол кезде 65-ші жылдар, сонда көшіп келдік. Сол жерде әрі қарай оқуымды жалғастырып 10-шы класты бітіріп дегендей сол арман сапарына шығып сол Алматыға тарттық қой, сол тіл білсін, балаларым жоғалмасын, ұлтын ұмытпасын деген ниетпен сонша жерден 20 шақты үйді көшіріп келген әкеміз бізді нағыз қазақ етіп деп тәрбиеледі. Және өзің біл, Сыр елі қазақ жер. Ол жерде не бір сүлейлеріміз, не бір ұлларымыз бар. Сонда әкеміз үйге қонақ шақырғанда сол басқа балалардан ерек көреді ғой маған, мені. Өзім жақсы оқыдым, сосын ана жерге отырғызып қояды үлкен ақсақалдың алдында, сөз тыңда дейді. Біз енді оны түсінбейміз, ойын баласымыз, кеткіңіз келеді, ойнағымыз келеді, бірақ дегенмен де анау кейін бір оны әкенің қадірін кейін білесің ғой. Сол кейін біліп, сол әкеміз неге отырғызып қойды, неге анау үлкен кісілерге қызмет жасады дейді, неге оған қолына су құйды дейді деген соны бір реніштің кейін бір жақсылығын көрдім. Содан үлкен ол кезде Асқар таудай, Қара таудай үлкен ақсақалдарымыз төрде отырып әңгіме айтқан кезде ұйып тыңдап, солардың әңгімесі біртіндеп көкірек есігін, көкірек сарайымызға еніп дегендей, сонымен тілдің қаймағы да іште жинала берді, жинала берді. Сол кезде сосын тағы бір үлкен нәрсе бар, мына ол кезде теледидар жоқ кезде сондай мындай үлкен жыраулар болады, сырдың жыраулары болады, басқа жақтың жыраулы жыршылары болады. Соларды әкеліп ән салғызады, домбыра тартқызады. Мен осылардың бәрі мені сол бірден бірге осы жасушылыққа, қаламгерлікке қарай итермелей берді. Мінекей содан бері сол қанаттанып осы жолға түстік қой деп ойлаймын. Содан бәрекелді. Мынау енді мектеп бітіргесін енді сіз енді талайға арман болған мынау КазГУдың, қазіргі ұлттық университеттің табалдырығын аттадыңыз ғой енді. Сол КазГУды бітіргеннен кейін, КазГУдың журфагын бітіргеннен кейін сіз енді сол кездегі жетекші басылымдардың бірі Лениншіл жаста қызмет еткеніңізді білеміз. Енді жалпы мынау талабы да, талғамы да таудай, сол кездегі мынау әйгілі Бердіқұловтың кілең сайдың тасында іріктелген командасына сіз қалай қабылдандыңыз? Енді сол кезде бассөз өте аз тұғын, санаулы Социалист Қазақстан, Лениншіл жас, қазіргі жас алаш қазақ әдебиеті. Соған енді ол Леншаста жұмыс істеу әрбір қазақ үшін, әрбір болашақ қаламгер үшін үлкен мәртебе тұғын. Өйткені сол кезде қазағымыз сол Леншаста көп оқитын, жазыр болатын, оның тек қана таралымының өзі 350 мыңға сол кезде жетіп, тіпті одан асып жығылатын. Сондықтан бұнда енді Леншаста енді кілең мықты қаламгерлер, журналистер, болашақ жазушылар осы Леншастан қанаттанып шықты деп ойлаймын. Сондықтан мен де сол журналистиканы сол бітірместе сол анау Леншаста оқимыз, барып дүңгіршектен барып Леншаста боласың, бірінші сол оқып соған бірдеңе жазғым келіп сөйтеді. Содан кейін алғашқы очерктерім, алғашқы мақалаларым сол Леншаста шыға бастады.
Содан кейін енді сол алдымен спорт газетінде бір-екі ай жұмыс істедім, бірақ деген аңсарым Ленинградта, Ленинградқа барып жұмыс істесем деп. Сөйтіп Сидағыңа, Сидахмет Бердіқұл ағамызға кіріп, осы сіздің қармағыңызда жұмыс істегім келеді, Ленинградта жұмыс істегім келеді. Дедім, сен бала тұра тұр деп, жаңағы уақыт деп, сол бір айдан кейін бір күні шақырды, осында кел, секретарь деген бізде үлкен бөлім бар, өте ауыр бөлім. Ол жерде ана кілең сол секретарьтан Қасым Әзімхан, Қуаныш Ембай, Қайнар Олжай, кәдімгі Қали Сәрсенбай, Сабырбай Парманқұл, міне сол жерде біз секретарьды тәрбиелендік. Содан алып сол Ленинградқа келіп жұмыс істедім. Жауапты қасының орынбасары, бөлім редакторы болып жұмыс істеп, сол бұрғатып тұрып, сол жерде көріндік, сол жерде танылдық, әйтеуір қолымыздың ол кезде енді мақты-мықты ағаларымыз бар, өнер алатын Сағат Әшімбаев, Жақау Дәуренбеков, Серік ағамыз. Нағыз мектеп дейсіз ғой. Нағыз мектеп, ана жарылқап, енді бірінен бірі өтеді. Бірімен жарысып ойысты бәсекелеспей жатасың. Жазбасаң ол жерде жұмыс істеу өте қиын. Сондықтан солар ең болмаса соларға ұқсап жазайық деп жаздық. Сосын олар теңесіп жазайық деп жаздық. Сонымен біртіндеп сол Ленинградта сол 8 жылдық ғұмырды сол Ленинградқа бердік қой. Ленинград жаста жаңа айттыңыз ғой, мынау секретариатта жұмыс істедіңіз дедіңіз. Мынау енді секретариат деген енді бізде білеміз, кез келген газеттің бұл жүрегі екен. Осы енді осы саланың, осы жұмыстың бір ұңғыл-шұңғыл меңгерген майталман маман ретінде сіз не айтасыз? Енді ерекшелігі мен жауапкершілігі. Секретариат деген енді жаңа өте дұрыс айттың, бұл жаңағы ана жүрегі. Бұны штаб дейді бұны, ол кезде штаб дейміз. Сондықтан бұл ол кездегі мен ойлаймын, жалпы мына журналист ретінде нағыз журналист мәкетті білу керек. Біздің мына Сейдахым Бердіқұл ағамыз өзі өте мақты мәкетші, көркемдеу жағына өте көңіл аударады. Әрбір сызық, әрбір көркемдеу оның назарына тыс қалған емес. Сондықтан біз енді анау секретариатқа барған кезде мәкет сызамыз, мәкет сызғанда кәні бояп, әдемілеп, әлемштеп, соны Сейдахмет ағам соның өзінде бүйтіп қарап отырады дағы, ей деп мәкетті лақтырып жібереді саған, мынау мәкет емес қой деген сияқты сөйтіп айқайлап жүреді. Соның бәрі бізге ащы сабақ, үйрету, ұстаз ғой енді сол кездегі, енді журналистке баулу деген. Сондықтан мына секретариаттың орны нағыз қайнаған ортасы. Қазір де енді секретариат бар, бірақ сол кездегі секретариаттай, сол кездегі бар мына жұмысты ұйымдастыру, мына бүкіл газеттің тағдыры, оны беру, әр мақаланы орнымен беру, қорғап отыру керек қой енді газетті. Соның бәрін осы ана оны баспаханмен байланыс, соның мәселелерін уақытында кетуі, уақытында шығуымыз ол кезде және аптасына 5 рет шығады. Тоғыз жолдың тоқайласатын жері ғой. Нағыз осы жерде қайнап, осы жерде жұмыстың бәрі, журналистиканың жұмыс қазаны осы жер. Қазында бұрқ-бұрқ қайнап жатады, соның ортасында кәдімгі шыңды алып, е өшесің, е өсесің. Содан алып шығудың өзі оңай емес, ауыр жұмыс. Хатшылықтың қазанында пісіп қайнап жүріп, бір қарайып қалған жоқсыз баға? Ол адам журналист. Өйткені ол енді, мысалы, секретарьтта жүрген журналистің бір қалам ұстауға көбінесе қолы тие бермейді ғой енді. Сіз енді осы жағынан сіз қалай үлгердіңіз? Жазуға. Ол енді мынау секретариаттың жұмысы ауыр деп айтып жатырмын, жа өте дұрыс айтасың. Бұл жерде шынында да уақыт жоқ жазу. Жаңа өзің айтып жаңа баяндамалар басталып таңға дейін жүру, көзің қызарып, түнді түнгі, күнді күнге оратын сондай бір сәт, журналистиканың ауыр сәттері сондай. Сол кезде бірақ ол журналистің өзіне байланысты, мынадай көкіректі маздап тұрған от, сосын жаңа бәсекелестік, өмірге деген құштарлық, әйтпесе көрінсем екен деген сондай бір, сонда жаңағыдай ең ұзақ раунд сияқты, сосын тағы да осындай менің құрдастарым демесеңге 6-7 нөмірге осындай циклдар беріп отырдым. Сонда олар айтады, ер аға сен осы секретарьтта жүресің, бірақ сен қалай уақыт табасың? Мен айтамын, журналистің өзіне байланысты, өзін ізденіп күні түні қай жерде жүрсін, ол журналист. Ізденген журналист ол өзінің объектісін табады қалай болғанда деймін да. Сондықтан содан жарып шығып секретарьтта жазу өте оңай болған жоқ. Ауыр болды ол мәселеге, бірақ секретарьдың бір жақсы шыңдайды да, жаңа айтып отырмын ба, Қали Сәрсенбай бас редактор, Қайнар Олжайды білесің, Қасым Әзімхан, Қуаныш Ембай, Серік Әбдірайым, міне осылардың бәрі секретарьдан шыңдалып, қазанында қайнап, нағыз журналист болып шыққан журналистер. Мен оларды өте сондай секретарь болған жігіттерді өзім құрметтеймін, өйткені сол дүрдіған соны қазақ әдебиетінде жұмыс істеген кезде де секретарьтқа шақырды, ана тілі кезде шақырғанда жауапты қатып шақырды. Кілең енді осы неңе қарайды да, сен ең мықты мәкет жақсысың, сондықтан сол салаға деп сол сөйтіп шақырып жатады ол. Қысқасы енді мына Сейдахмет Бердіқұлов ағамыздың шекпенінде тәрбиеленген журналистердің бірісіз ғой енді.
Енді бұл енді жасалыштан кейін, жаңағы лишіл жастан кейін сіз енді ана тілінде жұмыс істегеніңізді білеміз, қызмет еткеніңізді білеміз. Қазақ әдебиетінде жалпы мынау ол осы басылымдарға ауысу сіздің өз қалауыңыз болды ма, әлде ол жақтан бір сізді бір аттай қалап шақырған азаматтар болды ма? Өмірдегі менің бақытым деп ойлаймын. Жаңа Сейдахмет ағамды айтып отырсың. Сейдахмет ағаларымыз енді өте қатаң тәртіп дегенді осы кәдімгі шиырып, жазуыңды қадағалап, сосын жазғаныңды жаратпай, жаңа мәкетке дейін лақтырып отыратын кісі ғой. Соларды бізге өте біздің әрбір сөзді сұлу қылып дайындап, әрбір мақаланы өз деңгейінде дайындауға деген осы кісілердің маған көп әсері болды. Лениншіл жаста Сейдахмет ағам болса, неде қазақ дейтін Шерхан Мұртаза, Оралхан Бөкей, одан кейін Жарылқап, одан кейін Мереке Құлкенов, міне осылардың бәрі маған керемет ұстаздарым болды. Менің осы журналист болып қалыптасуыма, редактор болып қалыптасуыма тіптен осылардың қатты игі әсері етті. Ана тілді газетінің жарыққа шығуы жалпы қазақ журналистикасында қазақ ақпарат майданындағы бір үлкен оқиғалардың бірі болған белгілі. 90-шы жылдардың басында соның басы қасында өзіңіз де жүрдіңіз. Енді мынау сол кездегі мынау қазақ журналистикасында үлкен ірі тұлғалардың бірі Жарылғап Бейсенбай ағамызбен бірге қызмет еттіңіз. Сол кісінің жалпы бірге жұмыс істеу сіздің мына өмірлік тәжірибеңізбен кәсіби шеберлігіңіздің толысуына дейміз бе, қалай өзінің ықпалын тигізді? Енді бұл жерде жаңа айтып отырмын, ана тілін айтқан кезде қазақ әдебиетін айтпай кетпеуге болмайды. Енді ол айтып отырмын, жаңа айтып Шерағаң, Оралхан ағамыз марқұм, сондай мықты-мықты тұлғалар жұмыс істеді. Сол кезде мен ойлаймын, осы бас редакторға көп нәрсе байланысты. Мәселен, Шерағаңның қай жерде жүрсе де сол газетті гүлдендіріп жібереді, халықтың ұлттығын газетіп жасап жібереді. Мәселен, біз қазақ әдебиетіне келген кезде кәдімгі өзің білесің, 87-88 сол кезде қазақтың рухы көтеріліп, тәуелсіздікке ұмтылып газетте бір мінез пайда болады дейсіз ғой. Бір мінез пайда, тілін іздеп сондай бір шақтар болды қазақта. Міне сол кезде қазақ әдебиеті соны бере білді. Сол кезде біз сол мен өзім бақыттымын деп ойлаймын. Сондай кезде мына тіл мәселесін көтеріп, сөйтіп мына 89 жылы мынау біздің мемлекеттік тіл қазақ тілі болды ғой сол кезде. Сол кезде сол мемлекеттік тілдің қалыптасуына қазақ әдебиетінің көп қатты әсері болды. Біздегі берілген мақалалар, өткір-өткір кәдімгі үлкен сұхбаттар, мына Қайдар ағамыздың басқа Өмірзақ Айтбайұлы солардың беріп жатты. Сол 89 жылы сол қазақ тілі қоғамы ашылды. Сонан кейін сол жерде шешім шығады, бір газет шығару керек осы ана тілге, қазақ тілге байланысты. Сол ана тілі газеті сол бір жылдан кейін ашылды. Ашылайын деп отырғанда жақын қайта маған телефон соғып, ертең осында келсейші, бірге жұмыс істейік, жаңа газет ашылып жатыр дегеннен кейін сол барып сол жұмысқа кірістік. Жүгін көтерістіңіз? Жүгін көтерістік, шаңырағын көтердік, ұғын шаныштық. Сол кезде сол Жарылғап Бейсенбайұлы, Бақыт Сарыбалаев, Ғарифолла, Аманқос, жаңа кім, Тәжі Мұратов, кәдімгі Амантай Шәріп, міне осылардың бәрі сол кезде тізе қосып жұмыс істедік. Марат Қабынбай, Сабыржан Шүкірұлы, Сәкен Сыбанбай деген қазіргі біздің журналистиканың, публицистиканың қас мықтылары, солармен сол ана тілі кезінде бірге жұмыс істедік. Қазақ әдебиеті сол кезде басылыптағын ана тілі сол кезде жарқ етіп жоғары көтерілді. Оның жоғары көтерілгеннен кадрларға байланысты ғой. Сол кезде халық ана тілін іздеді. Біз сол сұранысқа байланысты, халықтың не қажет екенін біз бере білдік деп ойлаймын. Алғаш шежірені бердік, арғасы мына иман шартты да беріп жібердік. Осы сол кезде алғашы осы неған кезде соны халықтың керемет керім салт дәстүрлерімізді жарқыратып бердік. Сосын жанайқай, халықтың бәрі ішкі жан дүниесінде барлық дүниелерді ана тілі кезінде сарқып соны бердік. Ана тілі сол кезде 110,000, 120,000 тиражға таралым соңында көтерілді. Соның бәрі мен ойлаймын, мына Жарылғап деген жаңа өзің айтып отқан белгілі менің ұстазым, белгілі журналист, белгілі ғалым қазір сол Жәкеңнің көп еңбегі болды. Енді оған біз қолымыздан келгенше оған көмектестік. Ана тілі кезінде мен сол 15 жылдай мен өмірімді бердім. Енді осы жерде мынандай бір сұрақ қойғым келіп отыр аға. Енді ана тілінің бір тағы бір өмірге алып келген, жалпы мынау ағайынға алып келген үлкен бір жаңалығы ол мынау кешегі архивтерде шаң басып көміліп қалған біздің арыстарымызбен қайта қауыштырды ғой. Енді алғашқы санның өзі біздің есімізде, алғашқы санның өзі осы алаш арыстарымен ашылғанын білеміз. Дұрыс айтасыз. Ол енді біз тілі жоғалған жұрттың өзі жоғалады деп Ахмет бабамыздың басына ағып, жалау қылып, ұран қылып алдық.
ана тілімізге. Біз негізі бір жаңағы айтып отқан шежіре басқаны ең басты көтерген біз осы Алаштың белгілі 100 жылдығы болып отыр, Алаш орданың. Сол кезде біз бірінен соң бір жағына қазғылап, сол кезде ақталып жатты ғой, сол кезде халықтың сусаған нәрселерін беріп отырдық. Соның ішіндегі жаңағы Алаш арыштары үлкен бір төбе. Енді Ертай аға, мынау ұлттық мүддеге елдің ертеңіне қызмет істеу дегенді сіз қалай түсінесіз өзіңіз? Өзіміз сол кеңес үкіметінде өмір сүрдік. Сол біздің өзіміздің тіліміздің мұңға батқанын көрдік. Сонау 30 жылдардағы біздің әкелеріміздің басқа мемлекеттерге көшіп кеткен, қоныс аударған, одан кейін жаңағы ашаршылық, өзің білесің, осылардың барлығы біздің көкірегімізде қайнап жатты осы кезде. Сол жаңағы ана тілді көрсеттік деп жатырмыз. Сондықтан мен ойлаймын, біздің бабаларымыз жалпы үлкен зор байлық тасып кеткен. Мына тоғызыншы орындамыз жер жөнінен, тіліміздің әлемдегі ең бай тілді тасап кетті. Дініміз деген ғажайыптың оны тасап кетті. Міне осылардың бәрін мен ойлаймын, міне журналист деген тек қана журналист емес, жалпы әрбір қазақ өзінің ұлтының мүддесін ойламаған адам, мен айтамын, ол адам қатарында санауға болмайды деп ойлаймын. Енді елге қызмет ету дегеннен шығады аға. Мынау енді асыл ана тілінің мұрындық болуымен кезінде бірнеше мына халықаралық республикалық автошерулер ұйымдастырылған екен. Иә, иә. Соның ортасында өзіңіз де жүрдіңіз. Жалпы сол автошерулердің елге берген пайдасы қандай? Енді мына жалпы журналист, мен ойлаймын, жаңа секретарь айтып отырмыз, өте қиын деп. Журналист бір кабинетте отырмау керек. Журналист қалай болғанда да менің өзім ұғымымша көбірек елді аралау керек, елмен беттесу керек, жүздесу керек, солардың мұңдарымен ортақтасу керек деп ойлаймын. Сондықтан да мен өзімнің сол қағидатымды, өзімнің алған ұранымды мен сол ана тілі кезінде қолымнан келгенше іске асырдым деп ойлаймын. Соның міне 2001 жылы 21-ші ғасыр оның шекарасы деген үлкен бір автошер ұйымдастырдық. Оған журналистерді тарттық. Шекараның бойындағы халықтың жағдайын, ауылдың жағдайын көтерейік деген ниетпен біз сол бір ай 7 күндей жол жүрдік. Қандай көлікпен жүрдіңіздер? Бір ескі бір автобусымыз болды, жаңағы ПАЗик деген. Ол ескі, бірақ дегенмен сүйегі мықты. Ана жерде бұзылып қалады, ана жерде неғып қалады, әйтеуір дегенмен шекараны жаңағы 17,000 шақырымды бір ай 7 күнде аралап шықтық. Бірақ сол кезде мына ол кезде мына компьютер деген жоқ. Сол кезде өзім мақала жазып отырамын, автобусты кейде қолымды байлап қоямын, мына неге байлап қоямын да автобус жүріп барған кезде жазып отырамын дағын. Соны жазған күйімде неге редакция жүріп отырамын. Нөмір сайын бір бет шығып отырды, қай жерде не көрдік, не білдік, қандай кемшіліктер бар, қандай проблемалар бар, қандай көкөністеріміз, шекараның жағдайы қалай, әскерлеріміз жағдайы қалай, сол кездегі солардың бәрін бұрқыратып бірінен соң жіберіп отырдым мен. Қазіргі мынау бауырларыңыз үшін, қазіргі әріптестеріңіз үшін, жас әріптестеріңіз үшін нағыз өнеге етіп айтуға тұрарлық бір сондай бір жұмыстар ғой енді. Иә, жұмыстар, иә. Сол кезде бұл пайдасы өте көп болды. Мен айтып отырмын, ондай ешкім бұрын кейіндеген мына пойызбен шығып жүр, басқамен шығып жүр ғой. Ал біздікі сол автобуспен шығып, менікі ойлаймын, сол кезде жігіттердің ерлігі деймін. Қазақстан заман газетінің тізгінін ұстағаныңызға да бір 10 жылдан асып кетті. Иә. Осы басылымның жалпы мақсат міндеті қандай? Өйткені көпшілік енді кейбіреу білсе, біреу білсе, біреу біле бермейді. Дұрыс айтасың. Мына бұл жерде бір айтып кететін бір жақсы нәрсе, биылғы біздің газетіміз Қазақстан заман газеті 25-ке келіп жатыр. Кеше 17 қаңтарда 25-ке келді. Бұл енді тәуелсіздіктен кейінгі тәуелсіздіктің қарлығаштарының бірі деген болады. 1992 жылы сол 17 қаңтарда дүниеге келген газеті алғашқы нөмірінде былай парақтап барсақ, сонда Нұрекең, Нұрсұлтан көкеміз, өзі елбасымыз, сосын мына Түркияның президенті Тұрғұт Өзал екеуі бата беріп, бізге осындай газет қажет. Бүкіл әлемге Қазақстан жетістіктерін, жақсылықтарын беріп отыруға деген сияқты ниетпен осы газетімізге батасын берген осы екі үлкен президенттер осылай батасын берді. Міне содан бері Қазақстан заман газеті осы ең басты енді халықаралық газет болғаннан кейін, біз енді барлық қазір мынау Түркия елдерінде, Америкада да, мынау Австралияда да, Германияда осындай заман деген газеттер бар. Германия заман, Өзбекстан заман деген сияқты сол газеттер бар. Солармен бірлесе отырып біз осы Қазақстанның жетістіктерін
әлемдегі жетістіктер, Түркия дүниесіндегі жетістіктерді біз осы газетімізге беріп отырдық. Сол газет, мен ойлаймын, ол жағынан үдесінен шықты деп ойлаймын. Алғасы бас редактор Қалтай Мұхамеджанов болды, әйтеуір бұл газеттің көтерілген кезі болды, биіктеген кезі болды, сәл төмендеп кеткендері, жалып қалатын сәттері де болды. Бірақ соған қарамастан газет оқырманның көзайымына айналған бір жақсы газеттердің бірі деп ойлаймын. Ұлттық мүддені, ұлтымыздың жетістіктерін, мемлекетіміздің кәдімгі саясатын қолдап, елбасымыз саясатын тікелей қолдап, сондағы жағдайлардың бәрін осы газетімен жарқыратып көрсеткен бір үлкен бір бірден бір газет деп ойлаймын қазір. Шүкір енді қазір сол үдеден шығуға жұмыс істеп жатырмыз. Бұл енді бір жағынан мына қазақ пен түркі халықтарының ынтымақ бірлігін нығайтуға да өзінің бір үлесін қосып келеді. Басты мәселе сол. Енді осы екі елдің достығы, осы екі елдің қатынасы, осылай біз бәріміз бір екеміз, туысқан екеміз, бауыр екеніміз деген дәлдеп тұратын үлкен газет. Ол жақта да енді Заман деген газет шығады енді. Сондықтан сол осы газет, енді менің осы тағы айтып кететін нәрсе, осы газеттегі жаңағы апта шеру ұйымдастырған сияқты, мен осы 21 ғасыр ауылы қандай болу керек деп келе салып экспедиция аштық. Сол экспедициямен жыл сайын осы күзде, қоңыр күзде бүкіл 14 облысты аралап шығамын. Осы алдымызда болды. Өзінің директорымыз бар, директор орынбасары бар, сосын біздің тілшілеріміз бар. Түгел мәселе ауылдарды жүйіт 700-дей ауыл бар, соның бәрін көбісін аралады десем, өтірік айтқандық емес. Жыл сайын, биыл да былтыр неғып болдық, сосын енді қорытындысында Астанада үлкен дөңгелек үстел өткіземіз, парламент депутаттарын шақырамыз, министрді шақырамыз. Нұр Отан партиясының бәрін бірлескен үлкен экспедицияға айналдырдық бұны енді. Қазір Қазақ радиосы осымен бірлесіп кәдімгі үлкен экспедицияға айналдырды. Сіз енді балалар тақырыбына қалам тербейсіз. Жалпы осы бір жанр дейміз бе, осы бір жанрда жанрдың өзіндік бір жауапкершілігі мен ерекшелікті туралы не айтасыз аға? Қазір мына кітап оқуды қойып, көбісі мына ғаламторға үңіліп жатқан бір ұрпақ пайда болды. Бұл ғаламторға кету, оның жан дүниесін ғаламтордың жаулап алуы, кітап оқудан қашуы, мен ойлаймын, бұл өте қиын нәрсе. Ұрпағымыздың тәрбиесіне де басқаға да әсер ететін нәрсе де. Сондықтан балаларымыздың осы әдебиеті арқылы менің өз басты мақсатым осы балаларға жан дүниесін бірнеңе берейін, соны кітап оқытайын, сол айтуыр осы тағдыр арқылы кішкене тәрбие, тәлім, тәрбие берейік, ұлттың мүддесіне қызмет ететін ұрпақ дайындау деген осы ниетпен мен де осы біраз жылдан бері осы балаларға үлес қойып келе жатырмын. Жалын-жалынның жүлдесін алдым, Дарабоздың алтын медалін алдым, үшінші орын алдым. Сосын енді осында дүниелерді оқытын, мына қаламнан қол босаған, журналистикадан қол босаған кезде жаңағы тұлпарымызды ауыстырып мініп дегендей. Өзіңіздің бір сөзбен айтқанда өзіңнің еңбегіңіз сияқты мына қасқатайымды іздеп жүрмін дейсіз ғой. Қасқатайымды іздеп жүрмін деген әңгілікте ертепсет, мәселен алғашқы роман Қара жапырақтар деген роман. Ол жаңағы полигон туралы кішкентай 12 жасар қыздың мұңы, бұл үлкен жастар жақсы қызығып оқыды. Тарихымызды үйрету. Біз сондай қазақ халқы айтады, ол артта қалған, олардың қаласы жоқ, ғалымы жоқ дейді. Осы арқылы, осы романым арқылы мен қалай болғанда да таныту керек болды, қажет болды, жеткізу керек болды. Сөйтіп Сарайшықта сұлу қаламыз болған, әлемдегі сұлу қала болған, сондағы адамдарды, сол адамдар арқылы біздің мына кейінгі ұрпаққа рух беретіндей біздің бабаларымыз үлкен ғалымдар болған, мынандай керемет қалалар болған, 300-дей қала болған сол кездерде елбасымыз өзі айтқан жоқ па? Тарихта біз ұялатын, тарихымызда біз ұялатын ештеңе жоқ. Ештеңе жоқ. Ұялатын да ештеңе жоқ. Ұрпағым тәрбиелейтін де қалаларымыз да болды, ғалымдарымыз да болды. Әйтеуір балалардың көкірек сарайына, жан дүниесіне бір сәуле, нұр төксе мен бақыттым деп ойлаймын. Әйтеуір қолымнан келгенше сол әңгімелерімді шығарып отырсам, әйтеуір балаларға беруге тырысам, ғаламтор арқылы беруге, ғаламтор арқылы оқытуға тырысам. Сондықтан әйтеуір осы балалар әдебиетінде әйтеуір өзімше үлес қосып келе жатқан сондай бір ой. Баланың тілін табу да оңай емес қой, әрине. Баланың тілін табу, жазу да оңай емес. Бала түсінетіндей, баланың деңгейінде жазу оңай емес әрине. Оған өзіндік бір кәдімгі неге бейімділік керек сияқты. Иә, қиын тақырып, қиын сала, бірақ енді бала мінезі болу керек қой, қалай болғанда да. Бала мінез демекші аға, енді сіз қашан көрсеңіз де көрсек те енді жайдарыңқы сондай бір көңілді қалпыңыздан таймайсыз. Осының сыры неде аға? Бұл енді бұл көбінесе ата-анамыздың отбасының тәрбиесінен келеді ғой. Сондықтан да әкелеріміз, шешелеріміз айтатын қандай сәт болса да балам күліп жүр, рухың сынбасын,
абыройыңды биік ұста, ұнжырған түсбесін деген сияқты қазақтың тәрбиесі бар ғой, солдан бастау алған нәрсе бұл. Бұның бәрі енді мені көп жылдардан келіп осы негізі әкемде намаз оқыған, соны әкеліп осы 15-16 жыл бұрын осы имани жолға түстім. Осы имани әлем ол адамдың жан дүниесін жұмсартады. 62 тамын ететін осы имани әлем ғой. Сонда осы имани әлем жүргеннен кейін ол адам көңілді жүреді, сабырлы болады. Сабыр деген болады өзі. Сол сабырдың бәрі біте қайнасып, бұлақ болып, осы көңіл жүруіме әсер етеді ғой деймін. Бәрекелді. Енді мына өмір енді әрине тақтайдай тегіс емес қой. Сіз жабыққан кездеріңізде, торыққан кездеріңізде не істейсіз? Қайдан көмек іздейсіз? Енді ол қалай болған жаңа айтып отқан әңгіменің түп төркіні осында жатыр. Енді өмір болғаннан кейін ол қайғы болады, өмір болғаннан кейін қуаныш, шаттық болады. Сондықтан да мен ойлаймын, осы кезде өзіңді жоғалтып алмауың керек. Жоғалтып алмау ол жаңағы имани, өзіміздің ғана салт дәстүрімен біте қайнасқан, солармен әдептеліп, сол сені сомдап, шыңдап, қандай қиындық болса соған дайындайды деп ойлаймын. Сол кезде өзіңді сабырға шақырасың ғой. Сабыр менің ең басты ұраным сол сабыр. Сабырлы болу керек. Балаларыма да үйрететім сол. Алладан жәрдем тілейсің. Алладан жәрдем, ең басы Алладан жәрдем. Ол сабырға келіп, Алла Тағаланың өзі қасиетті Құранымызда бәрі жазылған ғой, түгел. Біздің кешегі бабаларымыздың ұстанған жолы ғой, бұл да ең кешегі. Иә, бабаларымыздың ғасырлар бойына келе жатқан. Ұстанған жолы. Ғасырлар, осыны біз әрі жалғастыруымыз керек. Осыны біз ұрпақтың көкейіне құюымыз керек. Кешегі мынау Кеңес империясының кезінде бұл үзіліп қалған бір асыл құндылықтарымыз еді ғой, енді. Иә, дұрыс айтасыз. Үзіліп қалған асыл құндылықтарымыз. Қайта кешегі, тәуелсіздіктің келуімен бұл құндылықтарымызбен біз қайта қауыштық. Сол дүниелерде біз қайтадан санамызда қайтадан жаңғырып, қазіргі Аллаға шүкір дейміз. Қазіргі біздің енді бізге берген тәуелсіздіктің бізге берген үлкен кәдімгі жақсылықтарының нығметтерінің бірі осы деп айтуға болады ғой. Айтуға болғанда қандай, бұл енді ең дұрыс жол, айқын жол, адасып тұрмайтын жол, тура жол осы біздің сол иманы жолымыз, салт-дәстүріміз жол, ұлттық құндылықтарымыз жолы, ата-бабаларымыз жолы. Осыдан айнымауымыз керек. Жарық дүниенің есігін ашқан енді мынау бес күндік өмірге қадам басқан әрбір пенде бақытты болғысы келеді енді. Және осы жолда сол бақытты әркім өзінше іздейді және өзінше бір түсінеді оны. Сіз үшін бақыттың кілті неде деп ойлайсыз? Иә, бақыттың кілті енді тек қана мына отбасыдан басталады ғой. Алдымен сен айтады Мұхаммед Қайсым Пағын өлімінде де Құранымызда да біздің осы салт дәстүрімізді ұлттық құндылықты айтатын нәрсе алдымен туысқаныңды, әке шешеңді қадірле дейді. Сол әке шешеңнен туған туысқаныңды қадірле дейді, бауырларыңды қадірле дейді. Мен ойлаймын, осы ең алдымен бар нәрсе сыйластық. Адам сыйласып жүрсе, өзіңізді құрметтесе, өзін бірін бірі көтерсе, туысқанын сыйлап отырса, мен өзім бір бақыттың бір кілті осында жатқан деп ойлаймын. Сол бақыттың кілті сол халқымыздың амандығы, есендігі, тыныштығы. Мына жан жағымыз қазір өзің білесің, өте жаман жаман оқиғалар болып жатыр. Осы халқымыз аман болса екен, ұлтымыз аман болса екен деп халықпен, көпшілікпен соны ойлайсың. Халқымыз ынтымақ бірлігі, осыларымыз тәуелсіздігіміздің баянды болуы жаңағы мәңгілік ел деп елбасымыз өте дұрыс жатыр. Міне Құдай қаласа мінекей наурыз айы қазір Құдай қаласа наурыз мейрамы да осы 3-4 күннен кейін Құдай қаласа болады. Елімізде тұрып жатқан халықтардың арасындағы достықты, ынтымақты нығайтуға үлкен бір өзінің бір үлесін қосады. Иә, дұрыс айтасыз. Деген бір ойымыз бар. Қабілесі Жырау бабамыздың өзі айтқан жоқ па енді? Бақыт қайда барасың, ынтымағы жарасқан елге барамын деген. Иә, дұрыс айтасың. Сондықтан енді мынау ерте аяға бүгін енді студиямызға келіп, өзіңіздің ойлы әңгімелеріңізді ортаға салғаныңыз үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Алла отбасыңызға амандық, қызметіңізге абырой берсін. Осындай емен жарқын отырыстарымыз көбейсін. Әмин. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Естеріңізге сала кетейік, студиямыздың құрметті қонағы болған белгілі қаламгер, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, халықаралық Қазақстан Заман газетінің бас редакторы Ертай Айғалиұлы. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше.